Ассаламу алейкум, жасылар ТВ телеканалында Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы. Студия сізбенен Бимария Мюнисова. Тәсіле бағдарламамыздан орын алған хабар һәм жаңалықтардың қысқаша мазмұнымен танысың. Жоғары кеңес басшылығындағы делегация Башқұртстан Республикасына сапары дауам етпекте. Жаңа Өзбекстанның ыбыратлы қызметкерлер шаңырағы көріктаңлауы өткерілді. Мәнәуиет фестивалынан тәйірланған репортаж. Жоғары оқу орнына кіру үшін тест сынақлары дауам етпекте. Дүния жүзі жаңалықтары. Енді сіздерге осыған басқа жаңалықтар ақында қысқаша мағлұмат беріп өтеміз. Жоғары кеңес басшылығы басшылығындағы спикерлер һәм тиісті жауапкерлерден ибарат делегация Башқұртстан Республикасына сапар шеңберінде Уфа қаласында жайласқан санат һәм қызмет көрсету орайлары жұмысларыменен жақыннан танысты. Десек хабарымыз міне осы хақында. Жасуда түрлі санат жөнелістеріндегі карханалар үшін арналған Уфа санат паркі жұмыслары көзден өткерілді. Бұл жерде ағаш өнімлерін қайта әсілеу, көмір санаты, мебеллер, бұрғылау үскенелерін, нертказ үскенелерін істеп шығару мене шұғылланушы карханалар жұмыс алып бармақта. Бұл жерде жылық 50 мың тонна қуатлыққа е, диоллак, хам бойаулар істеп шығару карханасы, былғары хам жасалма былғары өнімлерін істеп шығарушы полиэдрон карханасы, сондай-ақ экстремал саяхатлар хам автомобиль жүру қиын болған аймақларда харекет етуді тәмилеуші, квадроциклларды слеп шығарушы RB Motors карханасы, текстил хам трикотаж өнімлерін слеп шығару орынлары көзден өткерілді. Сөйлесулер дауымында Елік қала районы Бостан кластер жауапкершілік шекленген жәмиеті хам Башқұртстан карханасы арасында, сондай-ақ туризм хам ауыл қожалығы тарауында пайдалану үшін RB Motors карханасы менен келісімге ерсілді. Қырғылпақстан делегациясы Башқұртстанға сапары шеңберінде Россиядағы ең заманауи заводлардың бірі болған Эрсо электротехника холдингіне тиесілі Уфа трансформатор заводы жұмысыменен жақыннан танысты. Ұлыма 12 гигаватт көлеміндегі трансформатор үскенелерін істеп шығару қуатлығына ие, заводта 400-ден артық жұмысшы қанекелер жұмыс алып бармақта. Жоғарғы кеңес басылығы заводпене байланысларды орнату, Қарғалпақстанда электр хам трансформатор үскенелерін істеп шығаруда Башқұртстан тәжірибесі текарында жұмысларды шүлкемлестіру керек екенлігін атап өтті. Бұдан соң делегация ағзалары Евразия базарына барды хам бұл жерде Өзбекстанда, соның ішінде Қарағалпақстанда өндірілген палыз, бау-бақша хам басқа да ауыл қожалығы өнімлерін жеткеріп беру мәселелері бойынша ұшасу өткерілді. Ұшасуда Қарағалпақстанның Граф Фортуна логистика карханасы хам Евразия Уфа жауапкершілігі шекленген жәмиет арасында 1 миллион доллар көлемінде, сондай-ақ Нукус Тилиша жауапкершілігі шекленген жәмиеті хам Евразия Уфа жауапкершілігі шекленген жәмиет арасында 5 миллион долларлық шартнамаға қол қойылды. Евразия базар аймағында Қарағалпақстанда жетілістірілген өнімлер үшін сауда орнын шүлкемлестіру бойынша да келісімдерге ерсілді. Соның менен бірге Нукус Тилиша жауапкершілік шекленген жәмиетіне картошка жетістіру үшін Башқұртстан аймағынан 3000 гектар жер майданын ажырату бойынша меморандумға қол қойылды. Сондай-ақ жоғарғы кеңес басылығы республикамызда өндірілген ауыл қожалығы өнімлерін базар арқалы Россия елдеріне кең түрде жеткеріп беру, бұл бағдарда сауда һәм товар алмасу қатынастықларын кеңейту бойынша жауапкерлерге тапсырма беріп, іспермелерге бұл мүмкіниеттер хақында кеңірек жеткеру керек айрықша тілге алды. Өзбекстан Республикасы Мүлі Гвардиясы, Қарақалпақстан Республикасы Қорғау басқармасы хам оның аймақлық бөлімдерінде қызмет алып барып атырған қызметкерлер хам олардың шаңырақ ағзалары арасында жаңа Өзбекстанның ыбыратлы қызметкерлер шаңырағы көріктаңлауы өткерілді. Сөз хабаршымызға. Бұл таңлау қызметкерлердің шаңырақ ағзаларына халқымыздың ұзақ тарихын үйрету, олардан мүлі дәстүр хам үрбәдетлерімізге дерін құрмет хам ізетті асыру, сондай-ақ қызметкерлер хам олардың шаңырақ ағзаларын бос уақытларында пайдалы жұмыстарға бағдарлау мақсетінде шүлкеместірілді. Таңлау тикарынан үш шарттен ібарат болып, бірінші шарт бойынша командалар өздерін таныстыруы керек болды. Таңлаудың екінші басқышы болса сахна көрінісі есепланады. Бұнда шаңырақлы командалар сахнада күнделік тұрмысына ұшырасатұғын бүгінгі заман әлетлері, яғни нәшебентілік, артырылған иммунитет жетіспеу синдромы, діни экстремизм хам фундаментализм, туысқалар ортасындағы неке, қалабалық мәдениеттің шаңырақ тәрбиесіне ұнамсыз сәсірінен абайлы болу жолларын сахналық көріністер арқалы көрсетіп беруге харекет етті. Көрік таңлаудың соңғы шарты бұл халқымыздың бірқатар мүлі үрп әдет дәстүрлерін көрсетіп беру болды. Таңлау дауымында харбір топарлардың шығулары төрешілер құрамы тәрбиесінен бақаланып барылды. Айтып өтуіміз керек, ләр жұмағында шаңырақлық командалардың топлаған балалары бойынша селі бірінші орынды Қоңырат районы райулар аралық қорғау бөлімі қызметкері Сансызбай Қанназаровтың шаңырағы елеп, Ташкент қаласында өткерілетін республика басқышында қатынасу жолдан басын қолға кіргізді. Перуни
Бируни райондағы Бируниха Мақтымқұла ұл пұқаралар жиынларында біз бір болсақ бірден бір халықпыз. Бірлестек отанбыз ұранасында мәнуэт фестивалы болып өтті. Бағдарламамыз әйне ұсқабарменен домитеді. Тәсле фестивал райондағы мәдениет орайында мағрыпат таратушыларыменен шасудан басланды. Шасуға бірқатар халыққа белгілі жазушылар, шайырлар хам актерлар қатнасып, аймақ тұрғынларының кеуіл кейпиятын және де көтеруге қызмет етті. Лаждауында фестивал қатнасушылары аймақтағы өзбек, қарағалпа, қазақ хам түркмен мүлет уәкілерінің мүлей дәстүрлеріменен танысты. Сонда айтып өту керек, аймақта кітап құмарлықты үгіт насиетлау, спортпенен шұғылану, мүлей қадіретларды жасыларға үйрету шеңберіндегі әләшлар фестивал қатнасы сушыларына таныстырылды. Соның менен бірге қитақ жерлерді рауашландыруды кейінгі әулетқа үйретіп атырған шаңарақлардың тұрмысы, минет жолы, бұлардың хаммесе жиналғанларда үлкен тәсірлер қалдырғаны табиі. Махалледе бір көше мысалында білімлі қожалықларды шөлкемнестіру, бұл арқалы барлық қожалықларда осы тәжірибені енгізу бүгінгі күннің тек арғы уазипасы есіпланады. Дейханшылықтың мінекес айтқанда ем қанчәлілім бұның несі бар, машақаты бар, сығы бар, әмі-әмеден қолынан келе өлмей дейханшылығым не? Шы машақатылар мінен етіштір баған мінен мейуелерімізді, дейханшылықларымызды мінекей қожалығымыздың пайдасы, халықтыке, ауышқанын яғы айтқанда базарға шығып сатамыз, ешқандай бір қиыншылық болмайды, бір зәйір өтшілік болмайды қожалық дегеннен. Мінен мейуелер, ейіміз, растанамының шынша қиыншылықлары бар, сыры бар бұның амыне. Күн дауамында шеткі аймақларда болып өткен ләжлардың жумақлаушы, яғни гала-концерт район халқыменен жоғары дәрежеде дауам етті. Хабарыңыз бар, осы жылдың 14 июль сәнесінен басылап, 2024-2025 оқу жылында жоғары хам профессионал білімдендіру мекемелеріне оқуға кіру тест сынақлары басланған еді. Бағдарламамыз міне осы хабармен дауам етеді. Социалдық тармақларда жарияланғанындай, Қарақалпақстан Республикасында жоғары оқу орындарына кіру үшін тест сынақтары өткерілетін орындар қатарында республикалық ойын түрлері, әм жеңіл атлетика бойынша қанегелестірілген балалар, әм жасөспірімдер спорт мектебі де бар болып, әзірде абитуриенттер міне осы орында да тест сынақтарын тапсырмақта. Бұл жерде Әжінез атындағы Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институты тарапынан абитуриенттердің ата-аналары үшін күту орындары, тест процесін онлайн бақылау мүмкіндігі, сондай-ақ басқа да зәру шараятлар жаратылған. Қарақалпақстан Республикасы жоғарғы кеңесінің комитет басшылығы Тәжібай Романов, әм басқа да бірқатар министрлік шөркем уәкілдері, абитуриенттердің ата-аналарымен сөйлесіп, олардың перзентлеріне тест сынақтарында үміттер тіледі. Міне бүгін менің қызым мына оқуға тапсырып жатып, юридический оқуына кіріп кетті. Рахмет міне. Мынандай нелерді көріп қарап отырмыз қыздарымыздың тестін тапсырғанына. Мағлұмат үшін Қарақалпақстан Республикасында жоғары ам профессионал білімдендіру мекемелеріне оқуға кіру тест сынақтары осы жылдың 25 июль сәнесін шекем дауам етеді. Бағдарламамызды жаһан майданында жүзберіп атырған хабар хам жаңалықтарменен дауам етеміз. Непалда жүзберген автобуспенен байланысты жол транспорт хадисесі ақпетінде 55 адам бидарек жоғалған. Деректерді айтылуынша жолаушыларды алып кетіп баратырған автобус күшлі жауын жауы хам көшкі себепле жолдан шығып кетіп дарияға аударылған. Толып ағып атырған дария болса автобусты ағызып кеткен. Мағлұматтарға қарағанда аварияға ұшыраған автобус ішінде 65 жолаушы болған. Оператив іздеу нәтижесінде 10 адамның дүниеден өткені мәлім етілген. Жүздеген қауіпсіздік қызметкерлері хам құтқарушылар қатынасында іздеу жұмыстары дауам етпекте. Автобуста қалып кеткен 55 адам елге шекем табылмаған. Хадисе Непал пайтақты Катмандудан 86 км батыста жайласқан Читван районында жүз берген. Аймақта күшті жауын жауы хам айрықша жағдай жүзеге келгені себепті құтқару операцияларын тезлікпенен бастау мүмкіндігі болмаған. Непалда июн айы орталарынан берлі дауам етіп атырған күшті муссон жауылары себепті айрықша жағдай жарияланған. Қазіргі шекем көшкі хам тасқалар ақыбетінде жүзден астам пұқара дүниеден өткені хабар етілген. Көшкіден соң үкімет қолайсыз хауа райы прогнозы болған аймақтарда автобустардың түнгі уақытта харекетленуін қадағалау режесін жариялаған. Бүгінгі бағдарламамыз арқылы сіздерге жеткермекші болған хабар хам репортажларымыз не осылардан ібарат еді. Тақат Хамыт Баршын, рахмет, қорсау саламат болың, бізден жоқ аспаң.